Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Сіздермен бұл дәрісте антибиотиктер және антибиотиктерге тұрақтылыққа байланысты сұрақтарға тоқталатын боламыз. Антибиотиктер бактериялар қоздыратын аурулардың алдын алу мен емдеуде қолданылатын дәрілік заттар. Адамдар ауруларды емдеуде көбінде дәрігерлердің тағайындауынсыз-ақ антибиотиктерді қолданатыны бізге мәлім. Ол бүгінгі күні қалыпты жағдайға айналып отыр. Бірақ антибиотиктерді ретсіз қолданғанда болатын әр түрлі асқынуларды адамдар ескермейді және білмейді. Соның біреуі антибиотиктерге тұрақтылықтың қалыптасуы. Антибиотиктерге тұрақтылықтың себебінің бірі, нақтырақ айтсақ, бірегейі антибиотиктерді ретсіз пайдалану болып табылады. Графикте сіздер 1000 тұрғынға шаққандағы санды көріп тұрсыздар. Пайдаланудағы, қолданыстағы санды көріп тұрсыздар. Бұнда біз пенициллин тобындағы антибиотиктердің санының өскендігін көріп отырмыз. Ал пайдаланылған цефаласпориндер, макролидтер, фторхинолондар болатын болса, толқын тәрізді сипатты көрсетеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 2014 жылғы баяндауында антибиотиктерге тұрақты шламдар сіреспеге, тырысқаққа, қызылшаға қарағанда антибиотиктерге тұрақты штамдардан болатын әр түрлі асқыну инфекциялық процестердің салдарынан болатын өлім жітім бір жылда 700 мың адамның өмірін алатындығы дәлелденген. Бұл көрсеткіштің 2050 жылға шаққандағы мөлшері 10 миллион көрсеткішке жететіндігі айтылып отыр. 2017 жылдың 27 ақпанында денсаулық сақтау ұйымы жаңа антибиотиктердің синтезін талап ететін патогендердің тізімін баяндады. Оларды үш топқа бөліп қарастырды. Аса маңыздылары ацинетобактер, псевдомонас, клепсиелла, эшерихи коли, серация және протеллер болатын болса, жоғары маңыздыларына энтерококкус фациум, стафилококкус ауреус, хеликобактер пилори, кампилобактер тұқымдастығы, сальмонелла, нейсерия, гонореяларды жатқызылды. Орташа маңыздыларына стрептококкус пневмония, гемофилиус инфлюенса, шигелла тұқымдастығының өкілдерін жатқызатын болды. Антибиотиктерге қойылатын талаптар. Олар төмен концентрацияда, яғни 10-30 микрограмм миллилитр жағдайда аурудың қоздырғышын өлтіруі немесе оның өсуі мен дамуын тоқтатуы керек. Антибиотиктердің белсенділігі ағзадағы биологиялық сұйықтықтардың әсерінен төмендемеуі керек. Микроорганизмге қысқа уақыттың ішінде әсер көрсетіп, оның тіршілік циклын тоқтатуы керек. Макроорганизмге зиянын тигізбеу керек. Организмге улы емес тозада микробқа қарсы әсер жоғары және таңдамалы болуы қажет. Жазылу үрдісіне кедергі жасамау керек. Иммунологиялық реакцияларды басып тастамау керек. Емдеу барысында қоздырғыштардың препаратқа тұрақтылығын мүлдем қалыптастырмау керек, немесе баяу тұрақтылық қалыптасу керек. Препараттың сіңуі мен шығарылуы жақсы болу керек. Әр жасқа арналған қолайлы дәрілік форма дайындалу керек, қалыпты сақтау жағдайының тұрақтылығы ескерілуі керек. Антибиотиктердің жіктелуіне тоқталатын болсақ, антибиотиктердің келесі сыныптары белгілі. Құрылымында бета-лактамды сақинасы бар антибиотиктер, молекуласында аминоқанттары бар антибиотиктер, гликопептидтер, макроциклдың сақинасы құрамында бар антибиотиктер, хинолондар, 4 конденсирленген 6 мүшелік циклды құрылымдық негіздегі антибиотиктер, сульфаниламидтер, рифампицинттер, тағы басқалар деп сыныптарға жіктеледі. Микробтарға қарсы әсеріне байланысты жасуша ішілік белоктардың синтезін бұзады, фолий қышқылының синтезін бұзады, РНК синтезін басады, цитоплазмалық мембрананың өткізгіштігін бұзады деген сияқты әсерлерін анықтайды. Микробқа қарсы әсерінің сипатына байланысты бактериостатикалық және бактериологиялық әсер көрсетеді. Тұрақтылық типтеріне байланысты, нысандарды өзгертуіне байланысты, антибиотиктердің инактивациясын,
одан кейін антимикробты препараттардың жасушалардан белсенді түрде шығарылуына байланысты, пенициллин байланыстырушы ақуыздарды өзгертуі, ферментативті деградациясы, сіңіруді төмендетуі, ферментативті модификацияға байланысты болуы, тағы да басқа тұрақтылық типтері ажыратылады. Антибиотиктерді ретсіз қолданғанда пайда болуы мүмкін асқынуларға тоқталатын болсақ, тікелей немесе жанама токсикалық әсер ету, аллергиялық реакциялар, олардың ішінде қауіптісі анафилактикалық шок, дисбактериоздың әртүрлі сатыларына әкелуі, иммуногенездің тежелуі және де бүгінгі тақырыбымызға байланысты антибиотиктерге төзімді микроб штамдарының пайда болуына әкеледі. Яғни тұрақтылықтың бірнеше түрлері бар. Яғни сіздер көріп отырғандай табиғи тұрақтылық және де жүре пайда болған тұрақтылық деп жіктеледі. Табиғи тұрақтылық хромосомалық генетикалық қолдауға байланысты жүзеге асады. Яғни бұлар барлық штамдардың түрлерінде болады. Антибиотиктерді қолданғанға дейін кездеседі. Мысал ретінде айтатын болсақ, микроорганизмдерде антибиотик әсер ететін нысандардың болмауы. Мысалы, микоплазма тұқымдастығының бактерияларында пенициллинге сезімтал емес қабілеттілік бар. Себебі жасуша қабығының болмауына байланысты. Немесе, тағы да бір мысал, микроорганизм антибиотикті өткізбейді. Грам теріс бактериялар, мысалы, пенициллин жиге сезімтал емес, себебі жасуша қабығы қосымша мембранамен қорғалған болып табылады. Келесі жүре пайда болған тұрақтылық, яғни мутациялар. Олардың да біріншілік, екіншілік түрлері қарастырылады. Хромосомалық, плазмидалық, немесе транспозонды тасымал, мутация, модификация және рекомбинациялардың нәтижесінде бактерия геномының өзгеруімен байланысты болып келеді. Мысалы, бір препаратқа немесе бірнешеуіне бірақ тұрақтылық қалыптасуы мүмкін. Полирезистентілік немесе мультирезистентілік деп аталынады. Хромосомалық немесе эроплазмидалық, экстрахромосомалық гендермен плазмидалар және транспозондармен байланысты болатын тұрақтылықты атаймыз. Бұлар штамдардың белгілі бір пропорциясына әсер етеді, антибиотиктерді қолданғанда ұлғаяды. Мысалы, Escherichia coli өндіретін кең спектрлі бета-лактамазаларға мысал келтірсе болады. Бұл сызбадан сіздер антибиотиктердің тұрақтылық сызбасын көріп отырсыздар. Антибиотиктерге, антибактериалды препараттарға тұрақтылықтың сызбасын көріп отырсыздар. Дәрілік препараттардың инактивациясы немесе модификациясы, мысалы, кейбір пенициллин тұрақты бактериялар бета-лактамазаны өндіру арқылы пенициллин G-дің ферментативті деактивациясын жүзеге асырады. Көбінесе бактерия жасушасы өндіретін қорғаныс ферменттері ацетилді не фосфатты топты антибиотиктердің белгілі бір аймағына тіркейді. Ол бактериялардың рибосомаларымен байланысып, белоктар синтезін үзетін қабілетін төмендетеді. Әсердің нысаналарын өзгертуі. Мысалы, PBP өзгеруі. Басқа да пенициллин тұрақты бактериялармен метицилин резистентті стафилококтарда пенициллин әсерінің нысанын байланыстыруы. Бактериялар түрлерінің арасында анықталған тағы да бір қорғаныс механизмі рибосомалық белоктармен қорғану. Бұл белоктар бактерия жасушасының жасуша рибосомасын көздейтін және белок синтезін төмендететін антибиотиктерден қорғайды. Механизм бактерия жасушасының рибосомасы мен рибосоманы қорғайтын белоктардың байланысуын атқарады. Ол өз кезегінде олардың конформациялық формасын ауыстырады. Бұл белоктардың синтезін төмендететін антибиотиктердің рибосомамен байланысуына кедергі жасай отырып, жасушаларға керекті белоктарды рибосомалардың синтездеуін жалғастырады.
метаболизмнің бағытын өзгерту. Мысалы, бактерияларда фолий қышқылының және нуклеин қышқылының синтезі үшін маңызды бастамасы болатын сульфаниламидтермен басылатын кейбір сульфаниламидтерге тұрақты бактериялар үшін параминобензой қышқылы керек емес. Оның орнына олар сүт қоректілердің жасушалары сияқты алдын ала құрылған фолий қышқылын пайдалана бастайды. Дәрілік заттардың жиналуын төмендету. Өткізгіштіктің төмендеуі немесе дәрілік заттардың белсенді шығарылуы бұл жасушаның беткейіне байланысты болады. Жасушаның беткейінде орналасқан насостарға байланысты. Бұндай арнайы насостарды кейбір бактериялардың жасуша мембранасынан табуға болады. Олар жасушадан антибиотиктерді шығаруға қолданылады. Бұл эфлюксті насостар көбінесе антибиотикке байланысты белгілі бір субстратпен іске қосылады. Антибиотиктердің молекулалық бета-лактамазалар мен гидролизі. Пенициллиндерге тән құбылыс болып табылады. Белсенді емес түрге ауысуы. Гендік мутациялар нәтижесінде микроорганизмнің метаболизмі антибиотикпен блокталған биохимиялық реакциялар осы микроорганизмнің тіршілігінде болашақта маңызды болмайтындай өзгеріп кетуі мүмкін. Келесі схемада сіздер суретте антибиотиктерге тұрақтылықтың гендерінің көлденең тасымалдануын көріп тұрсыздар. Осындай жолмен псевдомонас тұқымдастығының бактериялары энтеробактериация тұқымдастығының бактерияларына гендерін тасымалдайды екен. Сол сияқты өз гендерін энтеробактериация тұқымдастығының өкілдері вибрио холера мен кампилобактерияларға да бере алады. Тура осындай жолменен, осыған ұқсас жолменен стафилококктардың гендерін энтерококктарға беруі өз кезегінде энтерококктардың стрептококктар мен пневмококктарға көлденең тасымал арқылы беруін көріп отырмыз. Бұл әдісте біз әр тұқымдастықтың әр түрдің өкілдерінің өз ара антибиотиктерге тұрақтылық қабілеттілікті гендерді тасымалдай алатындығына көзімізді жеткізіп отырмыз. Антибиотиктерге тұрақтылықты анықтауға болады. Яғни, оның бірнеше әдістері бар. Сапалық әдістері бар және сандық әдістері бар. Сапалық әдістерге дискілік диффузиялық әдістер, Е-тесттері, бета-лактамаза өнімдерінің скринингі жатқызылса, сандық әдістерге сорпадағы минималды ингибирлеуші концентрацияны анықтау, агардағы минималды ингибирлеуші концентрацияны анықтау және Е-тесттері бойынша жүргізіледі. Тестті жүргізудің негізгі кезеңдеріне тоқталатын болса, қоректік орталарды дайындау, міндетті түрде Мюллер-Хинтон ортасы қолданылады, бірақ та басқа да орталарды қолдануға болады. Зерттелетін микроорганизмдер қоспасын дайындап алады, оны инокулум деп атаймыз. Ол белгілі бір стандарттарға сәйкес дайындалады. Антибиотиктердің мөлшерін дайындау, стандартталған дискілерді пайдалану арқылы жүзеге асырылады. Себу, референс штамдар мен бақылау, инкубация, тіркеу және нәтижесін интерпретациялау кезеңдері арқылы жүзеге асырылады. Қоректік орталарды дайындау. Яғни, қоректік орталарды дайындау кезінде табақшалардың көлемін ескеру керек, сонымен бірге қоректік орталардың қалыңдығын ескеру керек. Яғни, 4 мм-дан қалың болмау керек, және де тоңазытқыш жағдайында 5 тәуліктен артық уақыт сақталмау керек қоректік орталар. Зерттелетін микроорганизмдердің қоспаларын дайындау, инокулум дайындау. Яғни қоспаларды дайындау белгілі бір стандарттарға сәйкес деп айттық. Лайлық стандарты 0,5 Макфарланд бойынша дайындалынады. Агарлы дақылынан инокулум дайындау, сорпалы дақылынан инокулум дайындау бойынша жасалынады. Екі жағдайда да микроорганизмдердің
таза тәуліктік дақылдар алынады. Жекеленген колонияларын изотоникалық ерітінділерге, қоректік сорпаларға араластырады. 15 минуттың ішінде қолдану керек. Ерекшелігі, сорпалы дақылдан инокулум дайындаудың ерекшелігі, тез көбейетін микроорганизмдер үшін 5-6 сағаттық микроб дақыл алынады. Оны 35 градус Цельсий температурада инкубациялайды. Сорпада сериялық сұйылту. Лайлық стандартына сәйкес қоспа дайындалып алынғаннан кейін 0,5 мл инокулумға 0,5 мл қоректік сорпа араластырылады. Бұл жердегі микроорганизмдердің концентрациясы 10-ның 5 дәрежесінде колония түзуші бірлікті қамту керек. Инокулум дайындалғаннан кейін 15-30 минуттың ішінде қолданылуы тиіс. Және де сол сияқты агардағы сериялық сұйылтылу әдісі де белгілі бір көрсетілген алгоритмге сәйкес жасалынады. Дискілік диффузиялық әдісте де қолданған кезде инокулум дайындалған қоспа, микроб қоспасы жоғарыдағы айтылған Макфарланд лайлық стандарты бойынша дайындалады. Бірақ та екі түрлі жолмен себіледі. Мақталы тампонды пайдалану арқылы, пипеткаларды пайдалану арқылы себіледі. Мақталы тампонды пайдаланған кезде тампонды стандартты суспензияға батырып алады да, артық сұйықтығын пробирканың қабырғасына сығу арқылы қалдырып кетеді. Себіндіні петри табақшасының бетінде қоректік ортаны айналдырып отырып, 60 градус бойымен айналдыра отырып, үш бағытта сүйіп шығады. Пробиркалар, пипеткалар арқылы дайындаған кезде пипетканың көмегіменен инокулумның 1-2 мл-ын пипеткадағы петри табақшасындағы қоректік агардың бетіне тамызамыз. Шайқап отырып, агардың бетіне біркелкі етіп жайып аламыз. Артық қалған қоспаны пипеткаменен сорып алып тастаймыз. Табақшаның қақпағын қиғаштап қойып, бөлме температурасында ашық қалдырып, 10-15 минут бөлме температурасында кептіреміз. Сорпадағы минималды ингибирлеуші концентрацияны анықтау. Бұл жағдайда минималды ингибирлеуші концентрацияны анықтаған жағдайда референс антибиотиктер қолданылады. Яғни тазартылған құрамында әсері бар заты болуы міндетті. Оптималды концентрацияны алу үшін формула қолданылады. Ол теориялық, тәжірибелік антибиотик өлшеуінің құрамын санап шығарады. Зерттеуде пробиркаларды қолдануға болады, немесе полистиролды планшеттердің ойшықтарын қолдануға болады. Пробиркалар қолданылған жағдайда оларды макро әдіс деп атаймыз. Ал егер де ойшықтар қолданылатын болса, полистирол планшеттердің ойшықтары қолданылатын болса, онда оны микро әдіс деп атаймыз. Екі жағдайда да ойшықтарда әрбір келесі ойшықта антибиотиктердің концентрациясы алдыңғыға қарағанда 2 есе аз болады. Дискілік диффузиялық әдіс. Дискілік диффузиялық әдісте келесі бұл антибиотиктердің сапалық әдісіне жатады. Бұл жұмысты жасаған кезде келесі талаптарды міндетті түрде сақтау керек. Яғни, егер де табақшамыз 100 мм-лік табақша болатын болса, табақшаның бетіне міндетті түрде 6 дискіден артық дискіні жапсыруға болмайды. Және де дискінің айналасында 20 мм диаметр қашықтық сақталу керек. Егер де табақшамыз 100 мм-дан кіші табақша болатын болса, онда антибиотиктердің де саны соған сәйкес азаяды. Е-тесттері. Берілген градиенті бар пластикалық жолақтар арқылы жасалады. Бұлардың кемшіліктері тек бір өндіруші өнімін қолданамыз. Бір антибиотикке бір жолақты ғана қолдануға болады. Сақтау мерзімі қысқа әрі қымбат болып табылады. Артықшылықтары бар. Антибиотиктердің ассортименті кең, пайдалануға оңай,
жылдам және де 20 градус Цельсий жағдайында сақталуға болады. Инкубация. Яғни дақылдандыру жағдайын талдау микроорганизмнің физиологиялық қасиеттерін, оның тыныс алуын, дақылдандырудың оптималды температурасын ескеруге байланысты екендігін біз білеміз. Бірақ стандартты жағдайлар бойынша 35 градус Цельсий температурада 16-20 сағат көлемінде инкубация жасалуы тиіс. Нәтижелерін интерпретациялау. Яғни, нәтижелерді интерпретация жасайтын болсақ, сорпадағы сериялық сұйылтылудың нәтижесі, яғни, өсу тоқтаған пробиркаға байланысты тіркеледі. Яғни, интерпретациялау нәтижесін міндетті түрде халықаралық стандарттардың нәтижесіне байланысты тіркеу керек. Халықаралық стандарттардың нәтижесіне байланысты сезімтал көрсеткіш бізде 8-ден төмен болып тұр. 8-ден төмен көрсеткішті көрсетіп тұр. Біздің жағдайымызда бұл 8-інші пробирка сезімтал дегенді көрсетеді. Дискілік диффузиялық әдіс. Бұл жерде интерпретация жасау үшін халықаралық стандарттарды пайдаланамыз бұл жерде де. Дискілік диффузиялық әдісте негізгі дискінің айналасындағы өсудің кідіруінің аймағының диаметрін өлшеу арқылы нәтиже тіркеледі. Яғни, нәтижеге қарайтын болсақ, табақшадағы нәтижеге қарайтын болсақ, 28 мм өлшенген диаметр бұл аса сезімтал. 20 мм сезімтал, 15 мм орташа сезімтал, 10 мм сезімтал емес, яғни халықаралық стандарт бойынша 13-тен төмен болатын болса, онда ол тұрақтылық көрсеткішті көрсетеді. Е-тесттері. Е-тесттер үшін микробқа қарсы экспоненциалды градиенті бар жолақтарды қолданады дедік. Өсу тоқтаған жердегі доға көрсеткішінің шкаласына сәйкес тіркеледі. Нәтиже 0,25-ті көрсетіп тұр. Антибиотиктермен емдеудің сәттілігіне әсер ететін адам организмінің факторларына тоқталатын болсақ, тінге диффузия, плазманың белоктарымен байланысуы, дәрілермен өзара әрекеттесуі, иммундық жүйе, суперинфекция, микроорганизмдердің вирулентілігі, инфекцияның орны мен күрделілігі деп және тағы басқаларына тоқталуға болады. Аралық тұрақтылықтар да тіркелуі мүмкін. Аралық тұрақтылықтар барысында буферлік аймақ пайда болады. Ол штамдардың шекаралық сезімталдылығының тұрақтылығы деп қате жүктеуге жол бермейді. Кейде антибиотиктерді бұндай антибиотиктерді қолдануға болады, бірақ та бұндай антибиотиктерді қолдану үшін жоғары мөлшерде ғана қолданамыз, сол кезде ғана оның әсері әсерлі болады. Антибиотик әсерлі болуы мүмкін, егер де ол инвиво жағдайында қоздырғыш шыққан организмнің сұйықтығында концентрацияланса ғана. Мысалы, несепте. Интерпретациялау кезінде бірнеше проблемаларды кездестіруге болады. Көбінесе проблемалар техникалық жағдайларға байланысты болады. Белгісіз инокулумдар қолданылған жағдайда, қоректік ортаның қалыңдығы мен сапасы ескерілмеген жағдайда, дискілердің сапасы мен дұрыс сақталуы ескерілмеген жағдайда, сапа бақылауын стандартталған штамдардың көмегімен жасау міндетті, инкубацияның жағдайы мен ұзақтылығы ескерілмеген жағдайда әртүрлі интерпретацияның қателіктері кездеседі. Яғни, көріп отырғандай, сіздерде жаңағы екі табақша берілген, біреусі тәжірибелік табақша, біреусі бақылау табақшасы. Бұларда қалың дайындалған қоректік ортада өлім аймағының аз мөлшерін көрсетіп тұрғандығын көреміз. Келесі табақшада себіндінің мөлшерінің
аздығы немесе керісінше шамадан артық болуы ол да қателіктерге әкеледі. Ол жалған сезімталдылық немесе тұрақтылық сияқты көріністерменен көрінеді. Стандартты емес инокулумдарда әртүрлі лайлық стандарттар мен микроорганизмдердің концентрациясымен қолдану маңызды. Стерильділік сақталмаған жағдайда екінші микроорганизмдердің контаминациясы жүреді. Бұндай жағдайда мүлдем тіркеуді дұрыс деп санауға болмайды. Нәтиже бұндай жағдайда дұрыс емес. Және де дисклердің арақашықтығы дұрыс сақталмаған жағдайда, дисклерді дұрыс жапсырмаған жағдайда да нәтиженің тіркелуінде қателіктер кетуі мүмкін. Е-тесттерді оқу кезінде де әртүрлі проблемалар болады. Мысалы, эллипстің екі жағында екі түрлі көрсеткіш көрсетілсе, ондай жұмыстарды мүлдем тіркеуге болмайды, бұндай жұмыстарды қайтадан қайталау керек. Сонымен біз сіздермен бірге антибиотиктерге тұрақтылыққа әкелетін негізгі себептер, антибиотикке тұрақтылықтардың түрлері, оларды анықтау әдістеріне байланысты сұрақтарды қамтыдық. Назарларыңызға рахмет!